Мәссаған, анау не деген Майнкрафттар? Анау күн өзі қуандыратын ма? Енді мен ешқайда кетпеймін. Арсен! А? Кім мені шақырып жатыр? Арсен! Мама? Тұр! Арсен! А? Тұр, балам! Балам, тұр. Бет қолыңды жу, шай ішеміз. Жүр. Туй, мама неге ояттың? Майнкрафтты ішінде жүредің ғой. Туй. Гүл, Ау. не болды, Арсенді ояттың ба? Иә, ояттым. Мен бүгін жұмысқа алып кетемін оны. Әрең дегенде ояттым ше. Майнкрафт түс көріп жатыр ма, Түс бірдеңе? көріп жатыр. Иә. Майнкрафт? Оянды ма бірақ? Иә, оянды, қазір бет қолын жуады. Майнкрафттарын. Майнкрафт? Мен по-любому бір күні барамын. Қойшы, қазір бетін жуамшы. Кім бұзды мынаны? Кім бұзды? Айлин! Арсен! Маған тығылу керек. Папа, папа, көмектес. Не болды, қызым? Арсен қазір ұрсады, қаяққа тығылам. Арсен ұрсады, тығылатын жер іздеп жатсың ба? Мына сушилканың ішіне кірсей. Алина! Саған көмектесейін ба? Арсеннен қашып жүрсің ба? Иә? Сені Майнкрафттар әлеміне апарайын ба? Иә. Жүр онда, сені апарамын, жай. Кеттік онда. Анда керемет нақты. Вау. Енді не істейміз? Енді мен сені қызық жерлерге апарамын. Қазір бір алғашында үй соғамыз ба? Кеттік онда, көмектес маған. Е, Алина, қайдасың? Е? Мына жоқ. Мама, Ау. Алина қайда? Айлин ба? Не болды, Айлин? Неге іздеп жатсың? Майнкрафтты бұзып кетті. Е, ол мына жерде отырған еді. Залға қарай кетті. Жақсы. Папа, Ау, балам. Алинаны көрмедің ба? Жоқ, көрген жоқпын, не болып қалды? Ол мен Майнкрафтты бұзып кетті. Майнкрафтыңды бұзып кетті? Я? Жоқ, көрген жоқпын. Тоқташы, есік па? Звонок шалып отыр, қазір мен. Келін, сен күте тұр. Мынаның ішін көре тұршы. Мына жақта жоқ екен. Так. Мына жақта жоқ екен. Арсен! А? Біреу сөйлеп жатыр ма? Мына жақта сөйлеп жатыр ма? Кім бұл? Арсен, сен Айлинаны іздеп жүрсің ба? Апарайын ба сенің қасына? Я, мен апаршы Алинаға. Жарайды, апарайын. Жүр, кеттік онда. Бұл жерде түсімде көріп едім ғой. Ал енді реально көріп тұрмын. Алина, сен менің Майнкрафтты бұзып кеттің ғой бүгін. Кешірші, мен сенімен больше. Жақсы, мен кешіремін, бірақ мама, папалар бізді іздеп жатыр. Үйге барайық мұнда. Негізі екеуі де асығып кетіп қалды. Ал мен болсам бәрін көрсетем деп ойлап едім. Жарайды, келесі видеода көрсетеміз. Ал қазір арнаға подписаться етіп, лайк қойыңдар. Арсен, Айлина. Біздің балдар қайда кетіп қалған? Жаңа ойнап жүріп еді ғой. Таппай қалдым ғой оларды. Арсен, Айлина. Бұл жерде жоқ. Арғы бөлмеде шығар. Екеуі әйтеуір ұрысып жүрген еді ғой, Майнкрафтты таласып. Арсен, бұл жерде жоқ. Е, оларға мен ненің ішіне тығылып отқан болар қазір. Сушилканың ішіне деген ғой. Мінекей сушилка. Осының ішінде болу керек қазір. Е, жоқ қой бұлар. Қай жерде екен олар, а? Қашан келеді екен? Қай жақта екен олар? Мә, біз үйге келдік. Ура! Ура! Мұнда да жоқ. Қайда болуы мүмкін? О, Арсен! Баба, сіз іздедіңіз ба? Иә. Біз келдік уже. А, қайда болдыңдар? Мен сендерді іздеп жүрмін ғой. Біз жай айналып келдік даладан. А, айналып. Енді не істейсің, анау Майнкрафтың Айлина бұзып кетіп еді ғой сен. Соны жөндейсің ба барып? Иә. Все, жақсы, оны жөндей бер. Мен қазір сөйле, тірліктерімді істеп алайын. Енді мен қайтам жөндеймін ба? Ей, жақсы. Мә, менде ше бір идея болып тұр. Гүлзадаға айтсам ба екен, ә? Гүлзада? Гүлзада, Гүлзада, менде идея болып тұр. Бүгін жалпы бір түрлі күн болды. Алина мен Арсен ұрысып бір-бірімен. И сәл уақыттан кейін жоқ болып кетті бір жақтарға. Білмеймін қайда кетіп қалғанын. Қалай сонда? Енді бір кезде Айлина келді де маған, «А, папа, мені құтқаршы, Арсен мені ұрсайын деп жатыр», – деп. Мен оған айттым: «Анау сушилканың ішіне барып кет, кір, соның ішінде тығылып қал», – дедім. Сөйтіп бір кезде Арсен келді Айлинаны іздеп, ол тапқан жоқ. Менің ойымша, сол анау тұрған сушилканың ішінде, ішіне кірсең, бірдеңе болатын сияқты. Менде идея бар жалпы. Давай біз де кіріп көрейік та. Ештеңе болмайды. Жүр. Болады, кіріп көрейік та. Просто мүмкін бізді біреу алып кететін шығар, мүмкін бір жерге айналып қайтамыз. Кеттік просто. Ойбай, біреу келіп қалды. Давайте, міне, мына жаққа біз де сияды екенбіз ғой. Төрт бес қыз келді. Әне болмаса, давай, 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 осы жерде күте тұрамыз. Енді, достар, бізді біреу алып кететін болар, иә? Білмеймін, бірақ кім. Менде бір подозрение болып тұр, ол Майнкрафт болатын шығар, может. Білмеймін, осының ішіне екеуі тығылды, сонымен жоқ болып кетті. Қалай істегенін мен білмеймін, шыны керек. Сен қарадың ба одан кейін? Иә. Жоқ па ішінде? Жоқ, ішінде жоқ еді негізі. Кейін іздеп жүрдім да, өздері бір жерден шығып кетті тағы. Ештеңе болмай жатыр ғой бәрібір. Ештеңе Е, мүмкін, өздерінен сұраймыз, а? Давай сұрап Өтірік, көрейік. өтірік айтпайды, точносын айтсын, ә? Кеттік. Арсен, Айлина. Айлин енді келеді даладан. А, болды, қазір сұрап аламыз, достар. Арсен. Подпишись на канал и смотри новые Кім келді? Кім келді? Білмеймін. Білмеймін. Кім бұл? Ешкім жоқ екен. Ешкім жоқ қой, Айлин. Онда кім звонок шады? Алина тағы да шалып тұр ғой. Кім ол? А сен ашпа, еще монстр болсашы. Уже екінші рет звонок шалып тұр ғой, Айлин. Сол. Е, мына жақта көрінбей тұр ғой. Онда кім бұл? Білмеймін сол. Ашып көрейік та. Давай. Достар, есіктің артында кім тұр деп ойлайсыңдар? Айлина мен Арсен таң қалып тұр. Оның ол оқиғаны келесі видеоға салатын боламыз. Арнаға подписаться етіп, лайк басыңдар.